Ал, сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Жалпы қан анализін тапсыруға қалай дайындаламыз? Жалпы қан анализі аш қарынға тапсырылады. Егер бала 1 жасқа дейінгі бала болатын болса, ол анализ тапсыруға 3-5 сағат бұрын тамақ ішпеу керек. Ал одан басқа категория, яғни бүкіл адамдар 8-12 сағат тамақ ішпей аш қарынға келгені дұрыс. Және таңертеңгілік тек қана 200 миллилитр су ішуге болады. Кез келген шай, тәтті шырындар бәрі доғарылу керек. Сонымен қатар, яғни жалпы қан анализін тапсыруға 1-2 күн қалғанда бүкіл яғни ащы және майлы тамақтардың бәрін рационымыздан алып тастауымыз керек. Және алкогольді ішімдіктерді де. Сонымен қатар, егер сіз дәрілік заттарды ішіп жүрсеңіз, сонымен қатар БАД, витаминдер ішіп жүрген болсаңыз, оның бәрін 10-14 күн бұрын доғару керек. Осылай жалпы қан анализіне дайындаламыз. Және айтып өтетін жағдай, егер сіз жақын арада УЗИ, рентген, контрасты, әртүрлі МРТ, яғни сізге инъекция жасаған болса, инфузияда, яғни венаңызға әртүрлі дәрілік препараттар енгізген болса, жалпы қан анализін 2-3 күннен кейін тапсырған дұрыс. Сонымен қатар, физикалық нагрузкаларды сіз 2 күн бұрын доғарғаныңыз дұрыс. Және жалпы қан анализін тапсырар алдында 10-15 минут тынышталып отырғаныңыз жөн. Сіздермен болған Бегім Талапқызы, пайдалы болса достарыңа жіберіп қой, және менің каналыма жазыл. Сау-саламат болыңыздар!